Шартты алдын ала тексеру циклінің алгоритмдік құрылымы сызбадағыдай болады. Шартты алдын ала тексеру циклінің орындалуы барысында бірінші шарт тексеріледі. Егер шарт ақиқат болса, онда цикл денесі орындалады. Бұл әрекет әзір шарт ақиқат болғанға дейін бірнеше рет қайталанады. Егер шарт жалған болса, онда цикл денесі орындалмайды және басқару циклден кейінгі командаға беріледі. Шартты алдын ала тексеру циклі әдетте циклдің қайталану саны алдын ала белгісіз болған жағдайда қолданылады. Pythonдағы while циклі операторының жазылу синтаксисі. While шарт операторлар блогы орындалады. While циклінде циклден шығу шартымен байланысты және цикл ішінде өзгеретін айнымалы болуы тиіс. Бұл айнымалы цикл параметрі немесе санауыш деп аталады. Цикл орындалмас бұрын цикл параметріне бастапқы мәнді меншіктеу керек болады. While циклінің жазылу пішімі суретте көріп отырғанымыздай. Бірінші b бастапқы мәнді, одан кейін while цикл орындалады және оператор b келесі мән орындалатын болады. Бірінші мысалда мынандай есеп берілген. Экранға 5 рет сәлем сөзін шығаратын программа жазайық. Мен программаны жазып қойдым. Бұл жерде программаның түсіндірмесіне тоқталатын болсам, циклдің ішіндегі, яғни к айнымалысының мәні 0-ден 5-ке дейін өзгереді. Яғни берілген программа фрагменті орындалғаннан кейін к айнымалысының мәні 5-ке тең болады. Өйткені к 5-ке тең болған кезде, яғни мына шарт к 5-те кіші шарты орындалуын тоқтатады. Яғни тең болған кезде біздің жұмысымыз өз нәтижесін алатын болады. Енді запуске беретін болса, окей, сақтаймыз. Рабочий столда 34 деп сақтайық. Сақтадық, сохранить бастық. Және біздің сәлем деген 5 сөзіміз рет-ретімен шықты. Кететін нәрсе, біз бастапқы мәнді 0 деп алдық және соңғы мәнді, яғни 5-ке тең болған кезде немесе 5-тен үлкен болған кезде деп алдық. Осы жерде түсіне кететін жағдай, яғни 0-ден бастап 1, 2, 3, 4, 5 деп рет-ретімен жасап шықты. Енді біз керісінше істейміз. Ол қалай болады? Біз ең бірінші есебімізде, яғни 0-ден бастап 5-ке дейін алдық. Келесіде біз мәнімізді, яғни к-мызды 5-ке теңестіріп аламыз да, соңғы мәніміз 0-ге дейін болғанда деп шартты өзгертеміз. Олай болса к тең 5, к үлкен болса 0-ден деген шарт болады. Мына жерде print сәлем деген сөзін шығарамыз. Яғни мына жерде к минус 1 болады. Себебі бір мәнге азайып отырады. Запуске береміз. Міне, мұнда да сәлем деген сөз шықты. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі тағы бір есеп қарастырып өтейік. Бұл жерде екінші мысал, 1-ден n-ге дейінгі сандардың қосындысын есептейтін программа жазып, нәтижесін алайық. Олай болса, программасын жазып алайық. Бірінші есептің берілісінде 1-ден 10-ға дейінгі сандардың қосындысын есептейтін программа жазылған. Яғни біз 10-ға дейінгі сандар болғандықтан n-ді 10-ға теңестіріп алдық. Одан кейін қосынды болғаннан кейін біз алғашқы мәнін 0 деп аламыз. Сум, яғни қосындының алғашқы мәнін 0 деп аламыз. I тең 1, яғни бір қадам қосып отырамыз. 1-ге 1-ді қосып отырамыз деген. Шартымыз біздің егер иіміз n-нен n-ге, яғни 10-ға тең болғанда және 10-нан үлкен болғанда тоқтат деп тұр шартымыз. Яғни сумма 0-ге 1-ді қосып отырамыз. 0-ге 1 қосамыз 1, 1-ге 1 қосамыз 2 деп осылай қосып отырамыз. Шыққан сәнді міне. 2-ге қосамыз 1-ді. Нәтижесін бізде нені шығару керек? Сумды шығару керек. Яғни барлық қосындының мәнін шығару керек. Запуске берген кезде, яғни 10-ға дейінгі сандардың қосындысы 55-ке тең болады. Қараңызда тұрған есепте, яғни кейбір жағдайларда циклдің қайталану шарты дұрыс берілмегенде, цикл параметрі өзгермеген жағдайда циклдан шығу орындалмайды. Яғни берілген жағдайда цикл шексіз, өйткені циклдің орындалу шарты
үнемі ақиқат болады. Нәтижесінде сәлем сөзін баспаға шығару шексіз орындала береді. Бұл жерде белгілі бір шарт, яғни цикл шарты дұрыс көрсетіліп тұрған жоқ. Сондықтан сәлем деген сөз шексіз шыға беретін болады.